АҚШ-та қатерлі ісікке шалдыққан адамдардың жанына батқан ауруды басатын құрал сынақтан өтіп жатыр. Тәжірибе Миннесота штатының Рочестер қаласындағы Майо деген клиникада жүргізілуде. Скрэмблер деген құрылғы ми мен жүйке арасындағы сигналдарды үзеді және адам миын ауру туралы белгі бермеуге жаттықтырады. Бұл аппараттың электроды ауырған жерге қойылады, содан кейін әртүрлі электрлік сигналдар миға жіберіліп, мен деген дертті басады.